Сәлем оқушылар, сіздермен химик мальчик. Бүгін химиядан 11 сыныптың тжб-сын талдайтын боламыз. Каналға жазылып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Кеттік ендеше. Алғашқы тапсырмамыз. Берілген кинетикалық айналымды жүзеге асыруға болатын реакция деңгейін жазыңыз. Бізге сөзбен беріп қойып, осылардың реакция деңгейлерін жазуымыз керек. Дихлоретаннан етенді қалай аламыз? Дихлоретанға не қосамыз? Дихлоретан бізде С2, H4, хлор 2. Хлор 2 қосамыз. Натрий OH. Шығады бізде етен С2H2. Натрий хлор және H2O. Реакциямыз теңестірейік. Натрий H2 хлор 2. Кемек натрий OH натрий хлордың алды 2 қоямыз. Сутегіміз тең болмай қалды. H2O етенді алдық. Енді етеннен метаналды алу үшін біз оған су қосамыз. Су бізде шығады CH3, CHO. Енді этаналдан CH3, CHO-ға қосамыз H2-ні. Сөзді бізде C2, H5, OH. Етілі спирт шығады. Енді осы этанолдан көмір қышқыл газын алуымыз үшін істейміз, оттек қосамыз. Кез келген органика қосылып шыққан кезде көмір қышқыл газы және су түзіледі. Реакциямызды көрейік, тең ба? Реакциямыз C2H5 көміртек 2, сол 2-ні алды 2 қойсақ, сутегіміз алды, мына жаққа 3 қоямыз. Енді реакциямыз тең. Келесі тапсырма. Көмір қышқыл газынан иіс газын алыңдар дейді. Яғни ол бізде көміртек моноксиді O2 екісіге жүреміз. 2, 4 тең. Енді осы иіс газынан метанолды алыңдар дейді. Оған әрине су қосамыз. H3 реакциямыз теңестірейік. 2 қойсақ бізде 3 еселеп. Мына жерде дұрыс болмайды. 2 қойсақ 3 болады. Сутегіміз тең емес 2. Енді тең болды. Неке дихлоретаннан етен, яғни ацетилен алдық. Одан этанол алдық. Метанолдан этанол алдық. Метанолдан көмір қышқыл газын, көмір қышқыл газынан иіс газын, иіс газынан метанолды алдық. Осылай реакция деңгейлерін жазып аласыздар. Келесі. Аммиактың судағы ерітіндісі немесе аммоний гидроксиді басқа негіздер сияқты қышқылдармен, қышқылды оксидтермен, тұздармен әрекеттеседі. Көміртектің орнына қажетті заттарды жаза отырып, реакция деңгейлерін аяқтаңыздар дейді. Реакция деңгейлерін аяқтайық. Біз мына жерге кішкентай өкілдері, сол үшін мына жаққа жазайық. Бірінші реакция деңгейіміз NH4OH аммоний гидроксидіне фосфор қышқылын қосқан кезде бізде не шығады? NH4 3 Po4 және H2O. Енді NH4-іміз бізде 3 еселеніп тұр. Демек, мына жаққа барып 3 қоймыз. Енді азот 3-і тең сутек тең емес. 3 қойсақ, фосфор тең. Реакция теңдеу тең. Келесі екінші
NH4 OH-ға фосфор оксидін қосқан. Бұл кез не шығады? NH4 екеселенген H2O4 бірге барлығы, H2O4 қосылған H2O. Екеселен, яқты бізде фосфор біреу. Сол үшін реакцияның бастапқыда екеу. Алдына 2 қойып, одан бар мына жаққа 4 қойсақ, азотымыз 4-еу, мына жақта 4-еу. Енді фосфор тең, сутек 5-еу, 20, 8, 9, 18, 18 деген болса 20 тең. Оттек 4-еу, 9, мына жақта 4-еу, мына жақта 8, мына біреумен 9 тең екен. Үшінші реакция теңдеуімізді аяқтайық. NH4 OH-қа қосамыз. NH4 H-да бұл кез не шығады? NH4 NH4-ке бұл кезде бізде не шығады? NH4 екеселенген H2. H2-ді NH4 4-е. Яқта NH4 2 тең, SO4 және H2O. Азот 2, азот 2. Оттек 4-е 5-еу, 4-е яқта 5-еу, сутек 8, 10, 5-еу. Тең. Реакция теңдеуі тең. Ештеңе алдына ештеңе қоймаймыз. Кеттік. Келесі тапсырма. Қалайы мен қорғасын 4 валентті оксидтердің тұз қышқылымен реакция теңдеулерін жазыңыз дейді. Бірінші бізге қалайы мен және қорғасымен берген кейін қалайы мен 4 валентті оксиді H2O. Реакциямыз теңестірек. Қалай біреу, оттек 2, мына жақта оттек біреу. Демек оттектің алдына 2 қоямыз. Ашымыз 4 болды, қолымыз 4, мына жаққа 4 қойымыз. Реакция тең. Келесі реакция қорғасын. Қорғасын оксидіне H хлормен әсер еткен кезде, ол жақта бізде хлор 2 және хлор газы қосылған H2O шығады. Хлор 4-еу, демек мына жаққа 4 қойымыз, H-ымыз 4-еу, оттек 2, оттек 2 үшін H2O-ның алдына 2 қойдық. Неке қалайы мен қорғасын 4 валентті оксидтердің тұз қышқылымен әрекеттесу реакция теңдеуі осылай жазылады. Кеттік келесі есеп. Келесі есеп не дейді? Пропан мен ацетиленнен тұратын қоспаны бұрын су бар шыныттық арқылы өткізгенде шыныттықтың массасы 2,15-ге артты. Бастапқы қоспаның дәл осындай мөлшерін жаққан кезде 2,4 литр қалыпты көміртек 4 валентті оксиді бөлінді. Бастапқы қоспа құрамындағы пропанның массалық үлесін табыңыз. Соңында табатынымыз пропанның массалық үлесі. Және пропанның процентін табу керек болады. Кеттік. Жаққанда деді, демек C3H8 қосылған O2 шығады, CO2 және H2O. Енді теңестіреге бұл жерде C3H8-ді не қош қойайық. Оттек 6-ау, 7 болды. Қазір сутегіміз 8. Яққа 4 қойайық 8 үшін. Енді H8 көміртек 3, оттегіміз теңестірек. Яқта 6-ау, 6-ау 4, 10, демек яққа 5 қойымыз. Енді бізде X
СО2 бізде 2,4 литр дейді. 3 болса 3 көбейтілген 22-де 4 мына жерде, яғни 67-де 2 бірден жасақталады, 67,2 литр. Енді массаның асты бізге 24 есептейік. Көбейту 3 қосылған 8, 44. Бізден 44 осы жерден біз x-імізді тауып, x-тен қаншаға? 44-ті көбейтеміз 2,4-ге, бөлеміз 67-де 2-ге. 1,57, яғни 1,16 деп алсақ. 1,16. Енді келесі реакция теңдерін жазайық. Келесі бізде ацетилен дейді. С2, H2 қосылған O2, яғни жағамыз SO2 және H2O шығады. Реакция теңдерін деген 2 H2 бізде мына жерде. H-ымыз 2, бізде оттек 4, мынау 5. Яқта 2. Демек екіміз 4. Мына 4 бөлік. Арғай кеттік. Сутегіміз 4 болды. Сутегі 4, көміртек 4 тең. Енді оттек 8, 10. Мен яққа 5 қоямыз. Бізде мына x, мына 2,14. Неде 4 көбейтілген 22,4 болса, 89-да 6. Бірден жазып отырмын. Яғни 22,4-ті 4-ке көбейтіп. Жаңа 3-ті біз 22-ті көбейтіп 67-ге сол сияқты. Енді ацетилен массасын жазайық. 12-ні 2-ке көбейтеміз 24, 24-ке 2-ні қосамыз 26, 26-ны 2-ке көбейтіп 52. Яғни мына жерде 52. Енді осы жерден x табылады. 52-ні көбейтеміз 2,14-ге, бөлеміз 89-да 6-ға. Шығады 1,3 9. Яғни 1,4 деп алсақ болады. Енді жеке-жеке тауып алдық. Енді бізде қоспа дейді. Енді масса қоспа. Қоспаның массасы 1,6 мен 1,4-ті қосқан кезде бізде шығады қанша? 2,9, яғни 3,0 шығады. Артындағы сандармен барлығын қосып есептегенде 3,0 шығады. Енді массалық үлесін тап деді. Бірақ қайсысын массалық үлесін деп тапты? Бізге пропанның, яғни пропан деген сынау. Және осыған байланысты санды аламыз қазір. Басқа түспен келтірейік. Массалық үлес С3H8, яғни пропан, тең болады. Массасы бізде 1,16 болды. Бөлеміз қоспаның массасы бізде 3. Көбейту 100. Енді есептейік. 1,16-ны бөлеміз 3-ке, көбейтеміз 100-ге. Тең 53-де 3. Шығады 53-де 3%. Жауап бізде, яғни пропанның массалық үлесі 53-де 3% екен. Осылай есепті жазып аласыздар. Келесі есеп. Кетті келесі. Бізде бұл жерде бос орындарды толықтырыңыз дейді. Төртінші атом элементтерінің топ бойынша жоғарыдан төмен қарай балқу және қайнау температуралары артады. Себебі жоғарыдан төмен қарай құрамнан құрамға өтеді дейді.
бұл жерде байқасаңыздар байланысқа келіп тұр. Байланысқа байланысты айтылып жатыр. Енді сіздерге бұл түсінірек болу үшін мен мына жаққа осының несін қойдым. Төртінші топ элементтерінің балқу температурасының өзгерісін. Яғни төртінші топ элементтерінің балқу температурасы олардың құрылысымен байланысына сәйкес өзгереді. Яғни жаңа айтты, балқу температура артады деді, иә. И соған қарай олардың да байланыс типтері ауысады екен. Яғни коваленттік байланыстан металдық байланысқа. Осы суретті сіздерге түсінірек болу үшін өздеріңіз асықпай тоқтатып отырып көріп түсініп оқымайсыздар. Енді мынау бізде көміртегі қалайы қорғасын деген төртінші топ элементтер. Төртінші топтағы элементтер жоғарыдан төмен қарай не болады екен сонда? Ковалентті құрылымнан металдық құрылымға өтеді екен. Неге бұл жерді бос орынды осылай толықтырып аласыздар. Келесі тапсырмамыз органикалық қосылыстар арасындағы генетикалық байланыстағы белгісіз А және В заттарын анықтап, оларды алуға болатын реакция теңдеулерін жазыңыз дейді. Бізде А заты және В затын табуымыз керек. Бірінші бізде метаннан ацетилен алған, одан кейін ацетиленнен қандай затты алған, не қосқан. Немесе қандай жағдай болған жазамыз. Одан кейін ол затқа не қосу арқылы, мынандай қосылыс алған қосылыстан барып, қандай зат шықты. Бұл реакция теңдеулері әрине жақсылап түсіне алсаңыздар, негізінде шатасасыздар. Бізде оқушылар көбінесе осындай тапқанға қосқан санды жазып қояды. Яғни мына жерге не қосқанын жазып қояды. Ендеше жазайық. H2H2-ден не алған кезде, не қосқан кезде зат шығады. Және қараңыздар, одан кейінгі затта мынандай қосылыс бар. Демек, ол жердің бастапқы заты С6H5 деп тұр. Демек, сіздерге не подсказка? С6H5 деген неден келеді? Әрине ол бензолдан келеді. Демек, С2H2-ден бензолды алған. Мына жерде бізде демек бензол. С6H6. Яғни А-мыз сонда С6H6 болады. Енді С6H6-ға не қосу арқылы С6H5NO2-ні алды. Соны біліміз керек. С6H, мына жерде реакция теңдеулерін жазайық. С2H2-ден С6H6-ны алды. Енді осы С6H6-дан мына қосылысты алу үшін бұған не қосты? NO2-ні қосты. Сол кезде бізде шығады С6H5NO2. Бізде не бар тағы? H2. Енді қараңыздар. Осы жерден С6H5NO2 шықты. С6H5NO2 не қосқан кезде В затымыз шығады. С6H5NO2-ге
H2-ні қосқан кезде, мына жерде H2-ні қосқан кезде бізде С6 H5 NH2 және шығады бізде су H2O NH2. Демек бізде тап деп отқан заттар А және В заттары. А заты бізде С6 H6, бұл бізде А заты, ал бізде В заты ол С6 H5 NH2, яғни мынау. Бұл бізде В заты болып табылады. Реакция теңдеулерінің В-ның реакция теңдеуі мынау, ал А-ның реакция теңдеуі С6 H5 мынау. Мына жерде бұл жерде не істейді? Қыздырады, белсендірілген көмір қатысында қыздырылады. Бұл реакциялық бұл шамамен 650 градус отбасы, осындай градуста бензолды алады. Яғни бірінші реакция теңдеуін ал, екіншісінікі ал. Демек бізде А және В жауаптарына осы қосылыстарды жазамыз. Келесі тақырып. Келесі тапсырма. Жаңағыға байланысты сіздерге толығырақ түсініктірек болу үшін алдым. Келесі тапсырма. 4-ші А топ элементтеріне көміртек, кремний, германия, қалайы және қорғасын кіреді. Төмендегі кестені плюс белгісімен сәйкес қатарға қойып толықтырыңыз. Кремний мысал ретінде көрсетілген. Жақсы. Бірге жазыңдар дейді. Бұл үшін сіздер енді 4-ші А топ элементтері туралы толық ақпарат білуіңіз керек. Жалпы сипаттамасы мына жерде қайсысы тұтылу дәрежелі қайсысына сәйкес келеді. Плюс 4 өздері 4-ші топта орналасқандықтан плюс 4 ол барлығына келеді сәйкес. Енді плюс 2 бізде көміртекте бар. Білесіздер, СО деген жаңа иіс газ деп бағана бір реакцияда келді ғой. Мен сіздерге осыған байланысты алып қойдым, мынандай осы жерден де қарап жасауларыңыз болады. Өздеріңіз аспай қарап жасасаңыздар болады. Қайсында қандай дәрежелер бар екен. Основном көрсететін дәрежелер бұлардың плюс 2 мен плюс 4 екен. Минус 4 бізде плюс 2. Плюс 2 бізде барлығында дерлік бар. Минус 4 бізде көміртекте бар. Неке осылай жазып толықтырасыздар. Жаңа келесі алған суретім осыған қатысты. Яғни осы кестені жасау үшін сіздер сондай бір жалпы 4-ші топ элементтер туралы жалпы мәлімет беруіңіз керек. Тұрақтылығы қай кезде артады және тұрақсыздығы қай кезде артады. Қай элементтен қай элементке дейін. Сол көзден қай элементте қай валенттіліктер тұрақты. Және плюс 2 тұтығу дәрежесінің тұрақтылығы топ бойынша жоғарыдан төмен қарай артады. Плюс 2-нікі жоғарыдан төмен қарай артады екен. Ал плюс 4 тұрақтылығы топ бойынша төменнен жоғары қарай артады екен. Ке осылай бұл жерде ауысып та келуі мүмкін сұрақ болып. Солай жазасыздар. Бүгін сіздермен 11-ші сыныптың химиядан тәжірибе тапсырмаларын талдадық. Егер ұнаған болса, достарыңызбен комментке түсінген болсаңыздар плюс белгісін қалдырып кетіңіздер. Және де барынша қолдау көрсетіп достарыңызбен бөліссеңіздер, сіздер үшін қуанып қалар едім. Жақсы, барлығыңызға сәттілік, сау болыңыздар.